Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы жалпы СКАД жүйелерге шолу және олардың мүмкіншіліктері. Естеріңізде болатын болса, бұл тақырыпты біз өткен дәрісте бастаған болатынбыз. Бұл кезде тек қана Trace Mode СКАД жүйесінің мүмкіншіліктерін толығымен қарастырдық. Енді бүгінгі қарастырылатын СКАД жүйелеріміз дәріс жоспарына сәйкес CTEC SCAD жүйесі, WinCC SCAD жүйесі, EFX SCAD жүйесі және Monitor Pro SCAD жүйелері. Осыларға жеке-жеке тоқталатын боламыз. CTEC SCAD жүйесі. CTEC SCAD жүйесінің әзірлеушісі австралиялық C Technologies фирмасы. CTEC бұл компанияның 20 жылдан астам жүйелік интегратор болып табылатын тәжірибесінің негізінде құрылған бағдарламалық пакет. Жүйелік интеграция тәжірибесі тек бағдарламалық қамтамағана емес, сонымен қатар осы пакетпен қолдау көрсетілетін help функцияларында, сондай-ақ 300-ге жуық программаланатын логикалық контроллерге байланысты проблемаларды шешудегі ноу-хауда көрініс тапқан білім базасына да негізделген. CTEC сипаттамаларының бірі бұл бірнеше белгілері бойынша көрінетін икемділік, яғни икемді SCAD жүйе болып табылады. Біріншіден, CTEC үшін үлестірілген қосымшаларды әзірлеу ең негізгі режим болып табылады. Екіншіден, CTEC-те қосымшаларды әзірлеудің көптеген әртүрлі тәсілдері бар. Графикалық объектілердің, шаблондардың, драйверлердің және де тағы басқа кітапханаларының негізінде бағдарламалаусыз қосымшаларды құра беруге болады. C-код деп аталатын CTEC бағдарламалау пакетінің көмегімен қосымша құруға болады. Жүйенің техникалық мүмкіндіктеріне тоқталатын болсақ, CTEC Windows NT, Windows 95, Windows 98 операциялық жүйелер үшін 32 биттік қосымша ретінде қолданылады. Деректерді жинау, алармдарды қалыптастыру және трендтерді құру, редакторлаумен және компиляциялаумен қатар жүруі мүмкін. Пакет ядросы тапсырмаларды басымдықтары бойынша ығыстырып отыратын нақты уақыттың көп есепті ядросы болып табылады. CTEC SCAD жүйесіндегі мәліметтер қоры. Әрбір жаңа жоба үшін CTEC-те автомат түрде DBF форматындағы файлдық құрылым жасалады. Әр жобаның деректерін сақтау үшін 60-қа жуық файл инициализацияланған. Жобаның әр тапсырмасы үшін өзінің файлы, яғни дискретті алармдар файлы, аналогты алармдар файлы, жобаның айнымалысының файлысы, графикалық бетінің файлы және тағы басқалары бар. Бұл файлдар Excel-ге өңдеу және құжаттандыру үшін бөлек импортталуы мүмкін. Яғни бірден Excel-ге импорттап алуымызға болады. CTEC SCAD жүйесінде C-код тілі қолданылады. Бұл тіл Pascal C тілінің мүмкіндіктерімен салыстырылатын икемді бағдарламалау тілі болып табылады. SCAD жүйе сол тілде жазылады. C-код кез келген дәрежедегі бағдарламаларды жасауға мүмкіндік береді. C-код тілі, мысалы, алармдарды басқару үшін 40 операторды, файлдармен жұмыс істеуге арналған 19 операторды, 18 SQL функциясын, 20 трендтермен жұмысты ұйымдастыруға арналған операторларды қолдайды. C-кодтегі бастапқы файл редактор арқылы құрылады және жобамен бірге компиляцияланады. Жоба әрқашанда орындау жүйесімен компиляцияланады. Компиляциялар кезінде барлық DBF форматында файлдар тексерілетте ол C-кодға жіберіледі екен. Жалпы CTEC SCAD жүйесінің негізгі артықшылықтарына тоқталатын болсақ, біріншісі бұл клиент-серверлік шынайы құрылымы.
яғни клиент серверлік архитектураға бағытталған. Ашық сәулет, ашық архитектура. C-код тілдің бай мүмкіндіктері программалау түрлі қолданылады. Кірістірілген резервтеу және көмек жүйесі бар екен. Екінші жүйеміз WinCC SCADA жүйесі. Қазіргі уақытта бұл бағдарламалық өнім Европада SCADA жүйелерінің арасында бірінші орында және әлемде үшінші орында тұр. 1999 жылы бұл жүйенің 5-ші нұсқасы пайда болды. Ол Windows 95-98 Windows NT операциялық жүйелеріне негізделген ашық және масштабталатын болып табылады. WinCC жүйесінің ашықтығы ашық интерфейстерді пайдалану және ішкі интерфейстердің қол жетімділігі есебінен барлық деңгейлерінде сақталады. Басқа қосымшалармен деректер алмасу үшін DDA, OLE, ODBC SQL механизмдері, ORC көмегімен орналатын контроллерлері бар. WinCC жүйесінде таңдалған программаланатын логикалық контроллерлер үшін қажетті драйвер болмаған жағдайда әзірлеуші өзінің драйверін Channel Development Kit көмегімен жасай алады. WinCC үшін технологиялық параметрлер саны бойынша лицензиялардың градациясы келесідей. Яғни 75, 30, 900, 1500 немесе шектеусіз. Жүйе барлық заманауи негізгі ақпараттық технологияларды қолдайды. Компания ұсынатын көптеген нұсқалар DPLPO деңгейінде APCS кезгелген міндеттерін шешуге, соның ішінде деректерді ерте сақтауға арналған арнайы мұрағат серверін ұйымдастыруға және есептеу есептерін шешуге мүмкіндік береді. Ішкі бағдарламалау тілі ретінде ANSI C үйлесімді тілі қолданылады. Жүйенің құралдары интернет браузер негізінде жұмыс станцияларын ұйымдастыруда веб технологияларды қолдануға мүмкіндік береді. Жүйе SAT және SM сериялы семантик контроллеріне арналған бағдарламалық жасақтармен интеграцияның жоғары деңгейін қамтамасыз ететін семантик өнім желісінің өкілі болып табылады. Компрессорлық станция үшін технологиялық процесті басқарудың автоматтандырылған жүйесін құру кезіндегі сөзсіз артықшылық. Яғни компрессорлық станцияда осы WinCC SCADA жүйесін қолданады екен. Алдарыңызда осы WinCC SCADA жүйесінің жалпы мысал ретінде визуализациясын келтіріп қойдық. Көрсеңіздер, яғни болып жатқан автоматтандырылған процесті осы жүйе арқылы көруге болады. Келесі EFX SCADA жүйесі. EFX SCADA жүйесі, яғни ақшта шыққан Windows NT, Windows 2000 операциялық жүйелерінде жұмыс істейді. Жүйе шағын және орта кәсіпорындарды басқарудың автоматтандырылған жүйелерін жасауға бағытталған. Яғни газ өнеркәсібіне арналған өтінімде басқару орталығы гидравликалық сынау деңгейінен бастап желілік өндірісті басқару деңгейіне дейін жұмыс жасайды. EFX үшін технологиялық параметрлер саны бойынша лицензиялардың градациясы 75, 150, 300 және 900 сонымен қатар шектеусіз болуы мүмкін. EFX SCADA жүйесі, яғни бұл жүйе технологиялық процестерді басқарудың автоматтандырылған жүйелерін құруда қолданылатын барлық заманауи негізгі ақпараттық технологияларды қолдайды. Яғни бұндағы технологияларымыз OPC контроллермен және басқа жүйелермен байланыс үшін қолданылады. Немесе ODBC мәліметтер базасымен байланыс үшін қолданылады.
iHistor-ның бағдарламалық жасақтамасы iFixis iFix-пен біріктірілген Microsoft негізіндегі пакет болып табылатын кәсіпорын деректерін кеңейтілген мұрағаттық сақтауды құру үшін қолданылады. iFix жүйесі графикалық элементтердің кең кітапханасын қамтиды. Алайда онда прототиптік кітапхана жоқ. Осылайша басқару командалар мен диалогтық терезелер арқылы қолмен конфигурациялау ретінде жүргізіледі. Visual Basic қосымшасы ішкі программалау тілі ретінде қолданылады. Келесі SCADA жүйеміз Monitor Pro SCADA жүйесі. Monitor Pro SCADA жүйесі бұл да Windows NT 2000 операциялық жүйесінде жұмыс істейді. Жүйе басқарудың бөлінген құрылымы бар орта кәсіпорындарды басқарудың автоматтандырылған жүйесін дамытуға бағытталған. Лицензиялардың технологиялық параметрлер саны бойынша градациясы 64, 256, 1024, 4096 және шектеусіз. Бұл жүйе барлық заманауи ақпараттық технологияларды қолдайды. ODBC технологиясын қолдаумен қатар жүйеде Oracle, Sybase және Microsoft SQL Server деректер базалармен жұмыс істеуге арналған арнайы драйверлер бар. Бұл жергілікті деректер мен командалық форматтың барлық мүмкіндіктерін пайдалануға мүмкіндік береді. Пакет сонымен қатар статистикалық мәліметтерді өңдеудің және есеп берудің көптеген функцияларын қамтиды. Жүйелік құралдар интернет браузер негізінде жұмыс орындарын ұйымдастыруға арналған веб-технологияларды, соның ішінде Pocket PC қолдауын қолдануға мүмкіндік береді. Visual Basic қосымшасы ішкі бағдарламалау тілі ретінде қолданылады. Компания Modicon контроллерлерін бағдарламалау үшін бағдарламалық қамтамасыздандырумен қамтамасыз етіледі. Контроллерлерді қолдау алгоритмдік форматы IEC 61131 3 стандартына сәйкес сертификатталған. Онда контроллерлер үшін 5 бағдарламалау тілі сипатталған. Жүйе барлық 5 тілді де қолдайды. Бағдарламалық жасақтама ProPro SCADA жүйесімен біріктірілген. SCADA серверінің дерекқорына контроллер дерекқорының автоматты түрде экспортын қолдайды. SCADA жүйесі және Modicon контроллерлері Ресейдің мұнай саласында кеңінен қолданылды. Мынау алдарыңызда осы Monitor Pro SCADA жүйесінің жалпы жұмыс жасау принципін көрсетіп тұрмыз. Мәліметтер қорына барып түседі. Әр жердегі монитор, яғни Monitor Pro SCADA жүйесінде болып жатқан процестер көрініп отырады. TCP IP протоколлары арқылы байланыстар жүргізіледі. Енді сіздермен біз бірнеше SCADA жүйелерін қарастырдық. Енді осы жүйелердің индикаторлар бойынша мынадай қорытынды жасауға болады. Біріншісі, функционалдық принциптер тұрғысынан қарастырылатын барлық жүйелер бірдей. Екінші, бағдарламалау технологиясы автоматтандырылған процесті интуитивті қабылдауға жақын. Нысанға бағытталған қуатты бағдарламалау бұл пакеттерді үйренуді жеңілдетеді және көптеген қолданушыларға қолжетімді етеді. Барлық жүйелер белгілі бір дәрежеде, немесе басқаша түрде қарастырылуы мүмкін. Бұл өз жобалау функцияларын толықтыруға, өздерінің драйверлерін әзірлеуге арналған ашық протоколға ие. Дамыған желілік қолдаумен ActiveX нысандарын қосуға және стандартты дерекқорларға қолжетімділікпен қамтамасыз етіледі. SCADA жүйелеріне негізделген қолданбалы жүйені құру, бағдарламашыларға қолданбалы бағдарламаларды жасауға, шоғырлануға мүмкіндік беретін, классикалық бағдарламалау саласындағы қажетті білім жиынтығын күрт төмендетеді. SCADA жүйелері әртүрлі компаниялардың ондаған және жүздеген драйверлерін қолдау бойынша
көшбасшы болып табылады. Жүйелер үшін сенімділік көрсеткіштері шамамен тең. Әсіресе барлық SCADA жүйелері Windows NT және Windows 2000 операциялық жүйесімен жұмыс жасайды. Ерекшелігі OpenVMS операциялық жүйесінің астында Alpha платформасында жұмыс істейтін GEMOS жүйесі. Windows NT платформасындағы SCADA жүйелерін әзірлеушілер жүйелік тапсырмада нақты уақыт режимінде кеңейтуді пайдалануға мүмкіндік алады. Өндірісті автоматтандырудың интеграцияланған жүйелеріне және оның әр деңгейінде SCADA пакеттерін енгізудің көбеюі байқалады. Енді қазіргі таңда біз сіздермен бірнеше SCADA жүйелерін қарастырдық. Сол SCADA жүйелер әрбір автоматтандырылатын процесте әртүрлі болып қолданылады. Қазіргі таңда енді SCADA жүйесі бір автоматтандыру процесінде қолданылатын ең негізгі жүйелердің бірі болып табылады. Бақылау сұрақтары. Бірінші, CTEK SCADA жүйесін сипаттаңыз. Екінші сұрақ, WinCC SCADA жүйесінің ерекшелігіне тоқталыңыз. Үшінші, EFX SCADA жүйесін туралы айтыңыз. Monitor Pro SCADA жүйесіне тоқталу керек. Бесінші сұрақ, SCADA жүйелерінің индикаторлары бойынша қандай қорытындылар шығаруға болады. Назарларыңызға рахмет.